Биыл Атырау облысындағы майдан және тыл ардагерлерінен құралған фронтовичка қорының құрылғанына 20 жыл толады. Бүгінде ұлы жеңістің 70 жылдығына дайындалып жатқан ұжым оқу орындарын аралап концерт беруде. Жас ұрпақ санасына отан сүйгіштік пен еңбекқорлық дәнін себуге үлес қосып жүрген өнерпаздардың мерекелік концертін тілшіміз Арыстанбек кенжеде тамашалап қайтты. Облыс орталығындағы дарынды балаларға арналған мектеп-лицей фронтовичке қорын ыстық ілтипатпен қарсы алды. Құшақтары гүлге толған ардагерлер мектеп сахнасында көтерілді. Ол заңды да. Өйткені бұл өнерпаздар қандайыма құрметке лайық. Мерекелік шара барысында біздің арна тілшілері фронтовичке қорын ұлы жеңіс мерекесімен құттықтап, хабар агенттігі атынан сырнай тарту етті. Ардагерлердің өтініші бойынша ресейдің Тула қаласынан арнайы тапсырыспен алдырған аспапқа ұжым ерекше ризашылықтарын білдірді. Телеканал Хабар. Хабар агенттігі біздің қордың көпшілікке танылуына өлшеусіз үлес қосып келеді. Бүгінгі сыйлыққа ерекше алғыс айтамыз. Сіздер сыйлаған баянын тәуелсіз елдің аспанын жорық жырларымен тербейтін болады. Біз халіміз жеткенше өнер сүйер қауымға қызмет етеміз. Ардагерлер қорының репертуарында 50-ге тарта ән бар. Тыңдағанның жанын жадыратып, жігерін жанитын мұндай әндер ардагерлердің өздерінде жасартып тастайды. Көрген бейнеті көп, еліміздің ең егде ұжымы қайсарлық пен өмір сүйгіштің үлгісі десек артық айтқандық болмас. Мысалы, хор жетекшісі Анна Захарова биыл 90-ға толады. 17 жасына от кешкен кейуананың соғысталған жарақаты ауыр. Омыртқасына операция жасағанда дәрігерлер оны өмір бойы төсекке таңылып қалады деген болатын. Ал қайсарана 5 баланы өмірге келіп, бүгінде 13 немере мен шөбере сүйіп отыр. Жалпы, мұндай мысалды хор мүшелерінің әрбірінің өмір баянынан табуға болады. Нам всем уже немало лет, но мы просто... Шыны керек, біз жыл санап жасарып келе жатқан жоқпыз. Соған қарамастан, көрерменнің ыстық ықыласымен еліміз көрсетіп отырған қамқорлықтардың арқасында бойда бар өнерді жас ұрпақтың санасына сіңіруге еңбек етудеміз. Бүгінгі мерекелік кеште орындалған әндерді көрермендер жылы қабылдады. Тіпті кейбірін жастар толы зал ардагерлермен бірге орындады. Әсіресе миллиондардың жүрегіне жол тауып, ұлы жеңістің әнұранына айналған Ден Победы әнін шырқағанда жас та жасамыс та қатты тебіренді. Ер есімі ел есінде дегендей, бұл ардагерлер қашанда біздің есімізде қалады. Біздің бүгінгі тәуелсіздіктің таңына себепкер болып отырған ардагерлерімізге, лицейімізге келген үшін көп-көп алғыс айтқым келеді. Фронтовичка қорының орындауындағы әндер сырлы сағынышқа, аяулы арманға толы. Содан ба өнер сүйер қауым бұл қордың орындауындағы әндерді үлкен ықыласпен, ерекше құрметпен күтіп отырады. Ал енді ұлы жеңіс мерекесін санаулы күндер қалғанда, бұл қор бүгінде атыраулықтардың қадірлі қонағына айналған. Арыстанбек кенже, Әзілхан Уақитов, Атырау облысынан.